Мақтарал ауданында жасөспірімдердің құқықтарын қорғау мақсатында жиын өткізілді. Шараға полиция бөлімінің қызметкерлері есепте тұрған балалар мен ата-аналар қатысты. Жиын барысында кәмелет жасына толмағандар арасындағы құқық бұзушылық пен тәртіп жайлы сөз болды. Аталған шарада 18 жасқа толмаған балалардың құқықтарын қорғау, яғни зорлық-зомбылықтың алдын алуға қатысты түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ балалардың бос уақытын тиімді пайдалану жолдары айтылды. Айта кетейік, жыл басынан бері жасөспірімдер арасында 6 құқық бұзушылық фактісі тіркелген. Қазіргі таңда мынау жасөспірімдердің арасында болып жатқан қылмыстар бойынша түнгі мезгілдерде рейдтер жасап жатырмыз. Мақтарал аудандық ішкі істер полиция бөліміне жеткізіп, олармен профилактикалық сұхбаттар жүргізіп, олардың ата-аналарымен профилактикалық сұхбаттар жүргізіп, және Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442-ші бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырып отырмыз. Егер де ол бірінші рет ұсталып жатса, ата-анасына ескерту жасап жібереміз. Егер де ол екінші рет түсіп жатса, бір жыл көлемінде оған айыппұл салынады. Бүгінгі таңда ауданда жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылықтың алдын алу күн санап қиындауда. Карантин режимі салдарынан балалар бос уақыттарын тиімді өткізуді емес, керісінше көше кезіп қыдыруды жөн санайтын көрінеді. Тәртіп сақшыларының айтуынша, түнгі мезгілде кәмелет жасына толмаған балалардың қатары күрт көбейген. Мұның соңы түрлі қылмыстарға әкеп соқтыруы мүмкін, дейді сала мамандары. Комиссияда бүгін қаралған мәселелер бойынша өзіңізге белгілі, тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі заңнама жобасын кеңінен насихаттау, халық арасында жұртшылыққа кеңінен насихаттау, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Аудандық полиция бөлімі қызметкерлерінің статистикасына сүйенсек, Мақтарал ауданында 2019 жылмен салыстырғанда 2020 жылы жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылық фактілері әлдеқайда төмендеген. Бірақ бұл арқаны кеңге салуға болады деген сөз емес. Керісінше балалармен жұмыс істеуді одан әрмен күшейту керек, дейді тәртіп сақшылары. Мақтарал ауданынан Айдана Қуанышқызы, Бақыт Байларов, жаңалықтар.